Найман атамыздың арғы тарихын зерттеу, жазу, тарату тарихшылардың қолынан келетін іс деп санаймын. Менің мақсатым қазір ойда да, қырда да жүрген ұрпақтарымыздың өз ата тек тарихын тұрпайы қазақтың тілінде шала білетін жағдайға жеткізіп алғанымызда, ең болмаса Найманға дейінгі ата тегін біле жүрсе екен деген ниет. Ұлы Отан соғысының ардагері, еңбегері, экономика ғылымдарының кандидаты, шаруашылықта білікті де білімді басшы бола білген Кітапбаев Божай нағыз жеті қырлы, сегіз сырлы адам деу еш артық айтқандық емес. Сонымен қатар ол кісінің азаматтық айбындығы мен ақылдылығы, қайсарлық пен қайраткерлік қасиеттері де ерекше сезілетін. Өсиеттерінен, атқарып кеткен еңбектерінен, дана да дара тұлғаның туған еліне, жеріне деген сүйіспеншілігін, халық игілігіне қосқан үлкен үлесін көруге болады. Көзінің тірісті кезінде қозғаған түрлі тақырыптағы ой толғаныстары, шешен әңгімелері туралы естелік сұхбаттары баспада жетерліктей жарық көрді. Әкесі Кітапбайдан дарыған тағы бір өнері, тұлпар болар тайды тұрыс тұрқынан танитын атбегілік қасиет еді. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін өнегелі өмірінде куә болған оқиғалар туралы әңгіме деректері кірген «Өр Алтайда өткен өмір», «Айта айта Алтайды», «Бошай ата қартайды» кітаптарын жазды. Өзі атап өткендей, жазушы емеспін, ақын емеспін, колхозшының қолымен, тілімен жазылған мақала шығармалары бізге қарапайымдылығымен, шынайылығымен құнды. Тарихшы болмаса да тоғыз таңбалы Найман руының тарихына қалам сермеген Бошай Кітапбайұлы бірнеше тараудан тұратын шежіре, тоғыз таңбалы Найман сияқты ата текті тарқататын шежіре кітаптарын жазды. Сөйтіп саналы ұрпаққа сабақ болатындай құнды деректерді мұра қып кетті. Өзінің өмір жолында өшпестей іздер қалдырды.